Ақпараттарды айтқан сайын төбемізге қара бұлт үйіріліп, сіз бен біз кредит деген көтер алмайтын шоқпарды белімізге байлағандай көрінеміз. Әсте олай емес екен. Оны қаржыгерлер айтты. Қазақстанда берілген тұтынушылық несиелердің 80% 316 мың теңгенің көлемінде. Триллиондардан кейін мына сан әп-сәтте өтеп тастауға болатындай көрінуі мүмкін, бірақ бұл да азақша емес. Хош, кепілдік қоймайтын кредиттерге келгенде банк біткен жаңа смартфондардың шыққанын тағатсыз тосады. iPhone 12 деген телефон шықты. Қазір соны сататын дүкендер тауар таусылып қалды деп ақпарат айтқанда төбегінен жай түскендей болады. Оны қойшы, жаңа смартфон алғандардың жартысынан көбі несие рәсімдегенін естігенде естен танасын. Ол олма, дәл мынадай есік пен төрде үлкен теледидарларды үйге несиеге алған дестігінде осының қажеті қанша деп ашуға булығасын. Және осы қарыз қалған дүниенің көзін жойсаң, қарыз кешірілсе ғой деген ойы болады. Ондай кезде әрекет былай. Қаржылық сауаттылық туралы алдыңғы сюжетте айттық. Ел ескерер. Мүмкін күйіп тұрмаған дүниеге кредит алып, күйіп кеткендер бір-бірімен бауырластығын арттырғысы келе ме деген ойға қаласың. Ол қалай десеңіз, ол былай. Құрметті көрермендер, бір-бірлеріңізді іздеп жүріңіздер, іздеп отырыңыздар. Болмады дегенде бір-бірлеріңізді қарыз алыңыздар, іздемек түгел сағынасыздар сосын. Мына қазір халықтың арасында несие алмаған, қарызданбаған адам жоқ қой. Соның арқасында үкімет пен халықтың арасында үлкен бір байланыс бар. Үкіметтегілер звондап, әсіресе үлкен кісілерге, алло, қалай жағдайларың, жақсы ма? Ана әсіресе көкемдер қалай, денсаулығына дұрыстап қараңдар, кредиті бар ол кісінің деп сондай жағдай үлкен бір байланыс болып тұрады. Иә, зілі бар әзіл. Коронавирус келгелі кредитке кіргендер көбеймесе азайған жоқ. Соның бір көрсеткіші. Пандемияға дейін қазақстандықтардың 15% айлығынан артылған ақшаны жинауға қауқарлы болған. Қазір бұл көрсеткіш 10% ғана. Демек ағайынның қаржылық қуаты кеміді. Тағы бір түйткіл. Табысы төмен жандарға кредит берілмесін деген бастама болды. Ол қалай жүзеге асып жатыр? Қара тізімге енгендер енді қашан қарыз ала алады? Қара тізімнен ертерек шығудың амалы қайсы? Мұның барлығын басынан өткерген әріптесіміз Марина Абдуллақызының сюжетіне назар салайық, көрейік. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап ел азаматтарын есепсіз қарыздан құтқару үшін бірнеше өзгеріс енгізілді. Бұдан былай табысы күнкөріс деңгейінен төмен тұрғындар несие ала алмайды. Сонымен қатар қарыз алушының ай сайынғы төлемі жалақысының жартысынан аспауы тиіс. Биылғы жылдың тағы бір елең еткізер ережесі, несие алушының төлемі 90 күннен кешіктірілген жағдайда қосымша айыппұлдар мен төлемдер қосылмайды. Тұтынушылық несиелермен қалыптасқан жағдай одан әрі қайталанбауы тиіс. Ұлттық банк реттеушілік сипаттағы қатаң шаралар қабылдауға, қаржы ұйымдарының жауапкершілігін күшейтуге міндетті. Табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен азаматтарға одан әрі жағдайдың нашарлауына және қаржылық жағдайды болдырмау үшін қарыз беруге тыйым салу қажет. Президенттің тапсырмасымен осы жылы қаржы ұйымдарының жауапкершілігін арттыру мақсатында онлайн несие беруші компаниялар, ломбардтар мен процентке қарыз беретін орталықтар ресми тіркеуге алынды. Олар енді несиелік ұйымдармен келісімшарт жүргізуге міндеттеліп, басшыларына арнайы кәсіби талаптар қойылды. Сонымен қатар 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап микроқаржы қызметін лицензиялау басталды. Бұл қаржы нарығындағы барлық ұйымдарға бірдей жағдай жасауға көмектеседі. Неше рет кредит алдыңыз осы уақытқа дейін? 7 рет па, 8 рет па? 10 рет алған шығар, қалай алдық? Так, қызымда так 4 кредит, өзімде кредит бар, шағымда кредит, кредит, мынанша басқаған кредит. Не үшін алады деп ойлайсыз көбінесе кредитті? Енді үй алуға, той жасауға. Кейде біз қазақтың тойы бітпейді ғой. Бүгін тойына барамыз деп аламыз бір 200-300 мыңдай. Қорқасыз ба черный списокқа түсуге? Конечно. Конечно, қиын. Бәрін бұғаттап тастайды. Карточкаларым бәрін бұғаттап тастайды. Шылы бар сөзді. Жыл басынан бері қазақстандықтар 14 миллиард 441 миллион 300 мың теңге несие алған. Мамандар әр азамат өз несие тарихын білуді әдетке айналдыру керек дейді. Оны білудің бірнеше тәсілі бар. Электронды үкімет порталы арқылы, бірінші кредиттік бюро порталы арқылы, PostKZ порталы арқылы немесе халыққа қызмет көрсету орталығына барып ақпаратты толық білуге болады. Әрбір қазақстан азаматы жылына бір рет несие тарихын тегін алуға құқылы. Ал қара тізімге еніп кеткен болсаңыз қайтпек керек. Біріншіден, мерзімі 90 күннен асып кеткен берешек толық өтегеннен кейін бір жыл өткен жағдайда несие бойынша оңалтылған мәртебесі беріледі. Екіншіден, қарыз алушы қайта құрылымда немесе қайта қаржыландыру сәтіне қарай берешек сомасының жартысынан астамын өтеп,
Сол сәттен бастап бір жыл аралығында қарызды 30 күннен асырмай өтеген жағдайда қарыз алушы оңалтылған мәртебесіне ие болады. Несие уақытында төленбеген жағдайда банк сізге бірнеше рет ескерту беріп, өзінің жеке қара тізіміне енгізіп қояды. Кезекті төлем 90 күн ішінде өтелмесе, тұтынушының үстінен арыз жазып, сот орындаушыларының тізіміне енгізеді. Несиені төлеуден жалтара берсеңіз, банк соттан тыс коллекторлық агенттіктерге жүгіне алады. Кейін сіздің ісіңіз несие тарихы бюросына енгізіледі. Бұл кедергілерді құлату үшін ең бірінші берешегіңізден құтылып, несие тарихын тазалау қажет. Банк алдындағы беделіңізді арттыру үшін депозит ашып, ай сайын салым салып отырыңыз. Коммуналдық төлемдер мен салықтарды банк арқылы төлеуді әдетке айналдырыңыз. Өз айлығыңызды сізді қара тізімге енгізген банк арқылы алып отырыңыз. Осылай сіз өз несие тарихыңызды жақсартып, кез келген уақытта қорқынышсыз кредитке өтінім бере аласыз. Марина Абдулла, Жасман Жақсай.